өткен демалыс күндері карантин ережелері қатаңдатылып қоғамдық орындар жұмысын тоқтатты небәрі екі ақ күнге ғана бірақ Петра Павлда қойылған қатаң талапты ескермей дүркіретіп той жасамақшы болған жандар белгілі болды қазір ортақ ережеге бағын бағандарға қатысты материал жиналып іс сотқа жөнелтілді және бұған жол берген мерамхана әкімшілігі 3 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеуі мүмкін жителям северо казахстанской области солтүстік қазақстан облысының тұрғындарына туыстарының достары мен әріптестердің үйіне баруға шектеу қойылады және тұрғылықты мекен жайы бойынша отбасылық шараларды өткізуге тыйым салынады бұл өңірдің бас санитары серікбай қасымақасовтың өткен аптада шығарған жаңа қаулысы маусымның 27-сі мен 28 і күндері облысымызда карантин талаптары қатаңдатылды қоғамдық тамақтаны орындары қызмет көрсету нысандары жұмысын тоқтатты тіпті туыстардың үйіне баруға және отбасылық іс шаралар өткізуге де тыйым салынды бірақ оны көрер көз естір құлақ болса бас санитардың қаулысы қабылданғаннан кейін екі күн өтпей жатып әлеуметтік желіде мына суретке тап болдық мұны қала тұрғындары телефонға түсіріп жүктеген екен оқиға петропавлда болған ақ көлек кеген келінмен мен күйеу бала шаһардағы мейрамханалардың біріне артық есіктен тығылып кіріп бара жатыр бұған полицейлерде де жедел әрекет етіп аталған орынға барат. белгілі болғандай ол жерде үйлену тойы өтіп жатты өткен демауыз күндері бес факт тәркіленіп олар эмират және конгресс мейрамханаларында өткізілген ол мейрамханаларда Ө, тойлар өткізіліп Ө, жүзден астам адам шақырылған есіктерін жауып артқы есіктен кіріп Ө, тойларын ақырындап өткізгісі келген қазіргі күні ережені ескермеген Мерамхана басшылығы және той иелерінің ісі бойынша жиналған материалдар сотқа жіберілді мамандардың сөзінше той орындардың әкімшілігіне жүз айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін ал бұл шамамен үш миллионның мағайы. Құлтар, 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 жалпы мұндай жайттар өткен демалыс күндері еліміздің басқа да аймақтарында тіркелді мәселен алматы қаласында санитарлар мен тәртіп сақшылары дүркіреп жатқан тойдың үстінен түседі өршіп тұрған вирусты ойлаған ешкім жоқ ырду дырду күлкі музыка жүрек жарды құттықтаулар мен тілектер бірақ карантин уақытында мұндай тілектерден не пайда ең маңыздысы бастың амандығы емес пе бұл туралы желестеріміз не дейді екен өздерінен сұрадық дұрыс емес өйткені карантин ә, сол себепті Ә, свадьбаны ә, тойламау керек я думаю что пока человек сам на себе не өзі немесе жақындары ауырмаған адам жағдайды мүлде түсінбейтін сияқты қаншама ескертулер айтылып жатса да еститін құлақ жоқ бұл және өзіне деген жауапсыздық бердімұрат баймұқан рустам тілеужанов муниципалдық телеарна